Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін бізде өте дәмді және тез дайын болатын творожный пирог дайындайтын боламыз. Бізге ең алдымен май, жұмыртқа, шекер және де қаймақ салып, барлығын жақсылап миксерлеп аламыз. Барлығы біркелкі масса болғанша миксерлейміз. Біркелкі масса болып миксерлеп болғаннан кейін енді үстіне електен өткізілген ұнды және разрыхителді саламыз. Және шетінен жайлап отырып қасықпен бірінші елеп аламыз. Одан кейін жайлап қолымызбен елеп бастаймыз. Барлығын біркелкі қамыр етіп жақсылап илейміз. Және бұл жерде өте жұп-жұмсақ әдемі бізде қамыр шығады. Достар, менің каналыма тіркеліп, подписация батырмасын басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Жаңа видеолар шыққанда бірінші болып көру үшін. Және де осы дайын болған қамырымызды пищевой пленкаға орап, тоңазытқышқа, яғни холодильникке салып, 20-30 минутқа салып қоямыз. Біздің сол уақыт аралығында біз енді келесі начинкасын дайындаймыз. Начинкасына бізге ең бірінші басқа ыдысқа творог саламыз, және де шекер, жұмыртқа бір дана, және қаймақ, және кукурузный крахмал саламыз, және кішкене ванилин салып жібереміз. Және осындай бізге погружной миксер керек болады. Погружной блендер керек болады. Осы блендермен жақсылап біркелкі масса болғанша еземіз. Егер бұндай погружной блендерлеріңіз болмаса, шаншықмен де жақсылап, яғни вилкамен жақсылап майдалап езсеңіздер болады. Және біз дайын болған массамызды енді осындай домалақ формаға, менде 26 диаметрлік форма, осыған саламыз. Және астына ең бірінші жаңа дайын болған қамырымызды алып, тоңазытқыштан шығарып, оны жақсылап астына жайып шығамыз. Әдемілеп қолмен жаямыз және шетіне бортиктер жасайтын боламыз. Осы уақыт аралығында біз пешімізді қыздырып қоямыз. Алдын ала 160 градуста 30-35 минутта біздің сүзбелі бәлішіміз, яғни творожный пирогымыз пісіп шығады. Сол үшін біз пешімізді алдын ала қыздырып қоюымыз қажет болады. Өстіп қамырын шетіне жақсылап бортиктарын шығарамыз және ортасын барынша тегістеп қолмен әдемілеп жайып шығамыз. Жайып болған соң үстіне біз енді начинкасын құямыз. Жаңағы ең біздің басты неміз творог. Сол сүзбелі қоспамызды қосып, жақсылап бетін тегістеп жібереміз. Осындай бетіне шпательмен тегістесеңіздер өте жақсы болады. Беті тегіс әдемі болып тегістеледі. Және де тегістеп болғаннан кейін өздеріңіз қалауларыңыз бойынша бетіне осындай жеміс-жидектермен әсемдесеңіздер болады. Менде қатырылған малина, бетіне сондай малинаны қойдым және қыздырылған пешімізге салып қоямыз. Біздің творожный пирогымыз 30-35 минутта пісіп шығады. Міне творожный пирогымыз пісіп шықты. Енді творожный пирогымызды жақсылап суытып аламыз. Және осылай шетін пышақпен бір жүргізіп өтеміз де әдемілеп аламыз. Және де мен осы жерде артық пергамент қағазын қайып тастадым. Және осындай бізде әп-әдемі творожный пирог шықты. Өте дәмді, аузыңызда еритін сондай дәмді пирог болып шығады. Жасап көріңіздер. Және де өздеріңіздің қандай нұсқаларыңыз бар, комментарийға бөлісіп жазып кетсеңіздер болады. Егер де менің осы творожный пирогым ұнаған болса, лайктарыңызды аямаңыздар. Сіздердің әрбір лайктарыңыз мен үшін жақсы шабыт сыйлайды. Және де келесі видеоларда одан да жақсы қызықты рецепттерді шығаруыма септігін тигізеді. Және осылай кесіп, дәмін жеп көреміз. Енді дәмі деген керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және отбасыларыңызды осындай тәттілермен қуантатын болыңыздар. Жақсы сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше амандықта жүздесейік. Әр қазағым бай, қуатты болсын. Дендеріңізге саулық,
отбасыларыңызға амандық тілеймін. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Және де лайк басып, астына комментарий жазып кетсеңіздер өте қуанатын боламын.